Қазақстан бұйылғы астықтың 6 миллион тоннасын экспорттайды, деп хабарлайды Қазақпарат. Бұған дейін бұйылғы түсім 15,5 миллион тоннадан аспайды, деп болжанған болатын. Алайда соңғы деректер көңіл көншітеді. Қазір әкімдіктердің мәліметі бойынша 16,5 миллион тонна қамбаға түсті. Сондықтан осы астық көлемін ескере отырып, экспортқа 6 миллион тонна шамасында өнім шығаруға мүмкіндік болады, дейді ауыл шаруашылығы вице-министрі Азат Султанов. Бұдан бұрын хабарланғандай, биыл қазан айының соңындағы мәлімет бойынша Қазақстанда 16 миллион тоннаға жуық астық бастырылды. Оның дені ішкі қажеттіліктерді қамтамасыз етуге қалдырылады. Қытай 6 елге – Испания, Италия, Нидерланды, Франция, Германия және Малайзия заматтарына уақытша визасыз режим енгізді. Бұл туралы политико басылымы жазыпты. Бұл елдерден Қытайға іскерлік, туристік мақсаттарда немесе туыстары мен достарына қонаққа келетіндермен транзиттік жолаушыларға виза қажет болмайды. Азаматтардың біздің елде болу мерзімі 15 күннен аспауы керек. Визасыз режим 2023 жылдың 1-ші жел 90-нан 2024 жылдың 30-шы қарашасына дейін енгізіледі, деп атап өтті Қытай сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі Мао Нин. Басылымның жазуынша, Қытайдың туризм саласы COVID-19 бен күрес шараларына кеткен 3 жыл ішінде қатты зардап шеккен. Енді елдегі туризмге жан бітіру үшін билік соңғы айларда әр түрлі ынталандыру шараларын қолға алып жатыр. Алыптың ашуы. Малайзияда пілдер жол бойында көлікті тап-тап тастады. Бұған жолды кесіп өтпек болған кішкентай піл баласын көліктің қағуы түрткі болған. Оқиға Герик қаласының маңында болды, деп жазады Straits Times. Жергілікті биліктің хабарлауынша 48 жастағы жүргізуші басқарған көлік Малайзияның солтүстік шығысында тас жолда келе жатып, жолды кесіп өтіп бара жатқан пілдер табынына тап болған. Көлік қаққан піл баласы сұлқ құлайды. Артынша 5 піл көлікке шабуылды, оны таптай бастаған. Жарақаты ауыр болмаса керек, бала піл орнынан тұрып табынына қосылады. Осыдан кейін ғана ашулы жануарлар тынышталды, деп хабарлады полиция. Көлік қатты бүрінген. Осы оқиғадан кейін тәртіп сақшылары жүргізушілерді жолдарда барынша сақ болуға шақырды. Өйткені Малайзияда пілдер үйірінің тас жолды кесіп өтуі жиі кездесетін жағдай. Тіпті тас жолдарда арнайы белгілер де бар. Оңтүстік Корея статистика агенттігі елдегі жастардың саны 30 жылдан кейін 2 есе азаяды, деп болжайды. Бұл болжамға халықтың тез қартаюы мен туу деңгейінің рекордтық төмендігі негіз болды. Кореядағы 19 бен 34 жас аралығындағы адамдардың саны 2020 жылы 10 миллион болса, 2050 жылға қарай бұл сан 5 миллионға дейін төмендейді. Осы жас тобындағы үйленбеген жігіттер мен тұрмысқа шықпаған қыздардың саны соңғы бірнеше 10 жылдықта ұдайы өсіп келеді. 2020 жылы бұл санаттағылардың 7,184 миллионнан астамы некеге тұрмаған болды. Бұл осы жас тобындағы жалпы халықтың 81,5% құрайды. Көрсеткіш 2000 жылы 24,5% құраса, 2010 жылы 68,9% болған. Оңтүстік Кореяда жұмыс істейтін әйелдердің саны да көп, олардың үлесі 2000 жылғы 42%-тен 2020 жылы 61%-ке дейін өсті. Ал жалпы туу көрсеткіші әлі де рекордтық төмен деңгейде. Қазақстандық IT-маман Ербол Көпжасар жасаған қосымша AI нейрожелісін қолданатын ең табысты 10 чатботтың қатарына кірді. Өнертабыс авторы Ұлыбританияда Ньюкасл университетінде білім алған. Оқуын бітірген соң шетелде қалып жұмыс істеу мүмкіндігі болса да елге қайтып өз жобасын бастауға шешім қабылдапты. GodChat қосымшасы ChatGPT-ге ұқсас үлкен тілдік модельдер негізінде жұмыс істейді. Яғни цифрлық көшірме жасау, сурет салу, әңгіме жазу сынды мүмкіндіктері бар. Қосымшада тегін және ақылы қызметтер қарастырылған. Біздің белсенді аудиториямыз айына шамамен 1 миллион адамды құрайды. Ақпанның соңында тұрақты сатылым жасай бастадық. Күтпеген жерден Франция, Германия, Оңтүстік Корея, Польша және басқа елдердің App Store-ларында үздік ондыққа кірген алғашқы қазақстандық қосымша біз болдық, дейді Ербол Көпжасар. IT-маманның айтуынша, үздік ондыққа кіру үшін бір реттік жүктеп алу көрсеткішінің жоғары болған емес, күнделікті жүктелім санының көп болғаны маңыздырақ екен.